Бисмиллахиррахманиррахим. Мен Айгүл әже. Осы каналға шығуым жастарға рухани жаңғыру есебінде шыққан әжелер әңгімесінің тақырыбында. Қызыл кнопканы баспасаңыз, қызыл кнопканы басыңыз. Бұрын қызыл кнопканы бассаңыз, екінші қайтара баспаңыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Бүгінгі тақырыбымыз Орал мешітінің әжелерінің жұмыстарын жалғастыру. Өткенде уақытқа сыймай қалғасын екі бөлім қылып жасап жатырмыз. Бүгінгі неміз айтуымыз Орал облыстық орталық мешітіндегі рухани шара. Батыс Қазақстан облысының өкіл имамы Руслан Қажы Сұлтановтың бастауымен облыстық әйел қыздар секторының қалауымен рухани жаңғыру аясында діни ғылымдардың жандануы атты рухани кездесу болып өтті. Рухани шараны түрік елінен Konya қаласынан Нежметтен Еркаван институтының бірінші курс студенті Абдрашид Қарабаев қасиетті Құран кәріммен бастаса, облыстық орталық мешітінің бас имамы Руслан Тыныштығұлы сөз алып сөйледі. Осыған орай Орал орталық мешітінде рухани жаңғыру аясында діни ғылымдарының жандануы атты рухани кездесу өткізу тегін емес. Ақжайық елінде ақ жаулықты әжелер мен әйел қыздардың белсенділігі артылып, серпіліс бар екенін айтып, болашақта ұл қыздарымызды имандылық жолымен өсетіне сенімім мол. Бисмиллахиррахманиррахим. Үшқоңыр медресесінің екінші курс шәкірті Лидия Рахметоллаға Орал орталық мешітінде өндірістік практикасында өзін жақсы көрсеткені үшін алғыс хат берілді. Келген қонақтарға облыстық әйел қыздар секторының төрайымы Гүлжамила Ахметова викториялық сұрақтарға қойып, өкіл имамның атынан жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар берілді. Рухани шара соңында ақ дастархан жайылып, асыл дініміз жайында ғибратты, тағылымды әңгімелер айтылып, көңіл күймен тарасты. Осы жерде айта кету керек, Гүлжамила ұстазымыз өздері квартирде тұрып жатса да 3 баласы бар, енесі бар. Сонысын әтпей өте батылдықпен жолдасын Турцияға оқуға жіберіп отыр. Оған да біршама батылдық керек. Өздері квартира жоқ болса да, балалары уақ болса да, өзі 3 жерде қызмет жасап, біреуін күйеуіне жібереді, біреуін квартираға төлейді, біреуін күн көріске деп 3 жерде қызмет істеп жұмысын көрсете білді. Бұл да болса бір Алланың берген қуаты, имандылықтың бір түрі. Осының ар жағында Гүлжамиланың жұмысын көрсете алмайтын да жағдай болатын еді. Бұның артында бір кейбір адамдар болады, еңбегі еленбейтін, көзге көрінбейтін. Бұның артында тұрған Гүлжамиланың енесі мен Райқанға көп алғыс айтқым келеді. Райқан сөйтіп 3 баланы бірдей бақпаса, күндіз-түні Гүлжамила 3 жерде жұмыс істей алмас еді. Біздер өзімізді мындағы әжелерді көріп жүрміз ғой. Кім туса сол бақсын, мен қартайдым, өзім күтем деп карта ойнап жүрген әжелер бар. Оны да көріп жүрміз. Дей тұрғанмен де Райқаннан өте үлгі алуға болады. Өте білімді, иманды семьялық екенін көрсетіп, екі бірде келінінде баласында оқуға жіберіп, өзі 3 баланы бағам деп екеуімен бірге Турцияға кетіп отыр. Елін, жерін тыстап, бөтен жерге балалармен бірге ілесіп бару, оған да бір шуана рухани күш керек деп ойлаймын. Райқанға Алланың атынан, әжелердің атынан көп рахмет айтқым келеді. Өйстіп үйде әжелер балаларын тәрбиелесе, қай бала да қай келінде жұмыстарын көрсетеді деген қызығушылық бар біздерде. Үлгі алатын семья деп осындай семьяны айтқым келеді әжелерге қарап отқанда. Ендігі келесі кезегіміз, әңгімеміз келгенде, келесі енді біздің Руслан сөйтіп Астанаға ауысып кетті. Оның орнына Еркебұлан деген имам келді. Имамымыз мен өткенде де айтқам, өте білімді, өте жайлы, сабырлы, имамы мейірімді имам. Бұл имамымыз біздерге мынау үлкендердің күні бар, қарттар күні. Соған біздерге сәлем беріп, осындай Атыраудың Дүрбі газетінен Ұлдай Сариева редактор шақырып, осындай передач жасап, біздермен кездесу өткізді. О да өте жақсы өтті. Лайынтық барағанда әжелердің есіне бәріне бізге азын-шоғын сыйлығын берді. Оның үшін бізде елесе, біз сәл нәрсеге мерейіміз өсіп қалатын үлкен кісілеріміз ғой. Бізде екінші баламыз, сәл нәрсеге ренжіп қаламыз, сәл нәрсеге мейіріміз өсіп, әпесем көтеріліп қаламыз. Имамымыздың сонан кейінгі неміз Кеннен кейін Олжан деген
әжеміз бізде өте сабырлы, өте білімді, 6 баланың анасы, немерелерінің әжесі, өте жақсы. Олына Қазақ радиосында бізге передачаға берілген, сондағы мына соң суреті, соның еңбегі, ұлыстың ұлы күнге шыққан тақырыбы. Енді онан кейінгі мына біздің менімен бірге көптен бірге келе жатқан Гүлжан әжеміз өте жайлы, өте жайлы, ұлын қызын бәрін осы иман жолына салған, осы несімен өте сабырлы. Сонан кейін мына мен қасымда тұрған фотодағы Бақыт, бізден Бақыт тоже ертеде тарихшы мұғалім болған, пенсияға дейін парткомда жұмыс істеген, енді сол лениларда жұмыс істеген. Қазір осындай иманды әже біздермен бірге жұмыс істеп жатыр. Осы тарих жолында жұмыс істеп, тарихшы болғаннан кейін желтоқсанның атынан мына жаңадан келген Гүлжамиланың орнына келген Анар ұстаз екеуі желтоқсанның жұмысын көрсетті. Оған енді өкінішке орай олар фотоларын берген жоқ. Фотосын таба алмағасын өздерін просто невесінде айтып отырмын. Анар ұстазымыз солай Гүлжамиланың орнына келсе, ол кісі де жұмысын жақсы көрсетіп жатыр. Ол кісінің де командировкасы көп. Жаңа Гүлжамила сияқты біресе Астанада, біресе мында шақыру несімен көп жолда жүреді. Нетіп анда жұмыс өте еленіп жатыр. Онан кейінгі ұстазымыз Айнұр ұстазымыз да өте, мен өзімнің көңіліме өте қонымды, Моңғолиядан келген, жас та болса, 10 саусағына 10 тамған, өте шебер. Біздің мешітіміздің гүлдендіріп, ішінің бәріне, тереземізге, есігімізге бәріне неше түрлі әшекей ою-өрнекті қазақтың нелерін ізін сала қалған, керемет. Сондай қолынан өнер тамған кісі. Міне кеше Наурызда да шаңырақ жасап, неткен көрсеткен мына фотолары. Айнұр ұстазымыз әрі бала бағып, әрі білім беріп, әрі осылай еңбек етіп отқан өте бір жас та болса үлгілерлік жақсы ұстазымыз. Онан кейінгі ұстазымыз Назгүл ұстазымыз өте білімді, өте талапкер, өте сондықтан несімен жақында біз сол Назгүлдің ұйымдастыруымен айтып қарағанда Анар екеуміз сол дөңгелек столға бардық, қыздармен кездестік. Қыздарға 40 үйден тыю деген үлкен семинар өткіздік. Халық көп болды, өте жақсы өтті. Айтып қарап жатқанда оның да жұмысын көрсетіп айта кету керек. Сол жұмыс. Енді келесі айтуымыз мына ораза айт жақындап келе жатыр. Оразаға да адам көңіл бөлеміз. Біз енді осыдан кейін бір ай мына ұлыстың ұлы күні 12 айдың сұлтаны Рамазан айы келе жатыр. Рамазан айында біздер ораза тұтамыз, Құран оқимыз. Мен мына кішкене передача бірдеңе үзем. Не еткендегі ораза Рамазан айы біткеннен кейін шығамыз, бұйыртса келесіне тақырыпқа. Қазіргі айта кетейін деп жатқан мына ораза деген адам өзі терең білсе, адам еш нәрсінде қорықпайды. Нетқан оразаны Алла үшін ұстаймыз, намазды өзім үшін оқимыз. Осының арасын айырып білсек, оразаның құдіреті өте күшті. Ол енді Алла үшін ұстағасын, Алланың берері де мол. Көп кісі қорқып, мен дәвленем, мен дәрішем деп сылтау айтады. Былай нетіп қарап отырғанда, жаңадан басталған аурудың бәрін ораза жазады. Сосын кейбір кісі оразаны ұстау білмейді, әзірліксіз келеді де таңертеңнен кешке ауыз ашып отқаннан ішігінде кеуіп шөлдеп отқан кісі барады да су ішеді, біреу салқын су ішеді, біреу жаңа намаз оқымайды. Біздер бірінші ораза ұстағаннан кейін бірінші ауыз ашып аламыз кешкі ақшамда. Сосын намаз оқимыз. Ауыз ашқанда бірінші де бісміллә құрмамен, сонан кейін артынан су ішеміз. Мына құрмамен су біз ақшам намазын оқығанда ол ішіңнің бәрін шайқап тұрған ертең ішті организмді оятады. Сонан кейін барып келіп біз тамаққа отырамыз. Кейбір кісілер оразадан аузын ашып жібереді, ыссы сорпа ішеді, я болмаса салқын су ішеді шыдамай. Сосын барады да өздері асқазаным алып дәвленем көтерді деп, өздері сондай қорыққанға қос көрінеді. Сосын 2 күннен 3 күннен оразадан тастап кетіп жатқан кісілер де бар. Осындай жағына мұқияттап қарап, Аллаға сеніп, шын көңілмен ниет етсе, оразаның берері өте көп. Мына оразаға байланысты, ораза кезінде Ақбал Досжанова мен Әсел Сәужандарды телевизорге шақырып, олар передачада, телевидениеден Күншуақ деген передачада, бұлар телевизорге түскен мына фотолары өздерді. Біз енді имам екеумізді қадір түнде болдық. Оразаның қадір түнінің өзінің есі кеші бұл өте бір бөлек ерекше. Мына оразаны түсініп білген айтқан кісілерге үшін бұнда өте нелер көп енді. Қайсы бірін айтам,
Алланың өзінің берері. Біз оразаны Алла үшін ұстаймыз. Сондықтан қорықпаңыздар. Алдымызда келе жатқан ораза негізі 13 жастан бастап ұсталатын нәрсе. Бір күн, екі күн кешіктім деп қорықпаңдар. Кейбір кісілер бар, ой мен кешігіп қалып келесі жылы ұстаймын деп. Ол сылтау. Оны артынан өтеуге болады. Былай айтып қарап отырғанда. Бәріңіз де ораза ұстаңыздар. Особенно жастар жағы денсаулықтарыңызға, мінездеріңіз түзеуге, имандылыққа бастаушы ораза. Алла өзі жетектейді ар жағында. Сендер тек ниет білдіріп, шын ниет етсеңдер, Алла тағала өзі жетектеп, өзі алып шығады. Шүкірді көбірек айтсаңдар. Біздерде көбі жоқ, бізде жетпейді, бізде ақша да жоқ, бізде ана жоқты көбейді. Жоқтың түбі жоқ, ол қате сөз. Шүкір деңдер, Аллаға сеніңдер. Шүкір десе, Алла өзі шүкірлігімен алып шығады. Осындай нелерді көп айтып жатыр. Ораза ұстаңыздар, бәріңізде келе жатқан алдымызда Рамазан айымызда. Біздер енді Құранымызды оқимыз. Шама келгенше мына бар адамдар зекет беріңдер. Соның ішінде мына ауылда мал ұстап отқан адамдар, каждый малдың өзінің зекетін берсеңдер, ұры-қарыдан аман боласың. Қазір заманына қарай не көп, ұры көп. Алланың атына тапсырып, бір малды зекетке шығарып берсеңдер, малларыңызды Алла қарар еді. Өздерің жеңілдік жасауды білмейсіңдер, өмірлеріңді қиындатасыңдар. Зекет беріңіздер. Зекеттің де мағынасы өте көп. Оның тегін жылына біраз Рамазан айында берілетін нәрсе. Зекетіңізді беріңіздер, пітір садақаңызды беріңіздер. Действительно, оразадан қорқып, дәвленен көтеріледі, қой құрсын айта береді, ұстап ауырып қалатын жайым жоқ. Мынау асқазан ауыру күшейіп кетеді деп қорықсаңдар, пидияларыңды беріңдер, мешітке апарып. Бір неге 1200 бір суткаға бір адамды тамақтандыратын құнын жаңағы 1200-1300 ақшадан есептеп шығарасыздар. 30 күнге, пожалуйста, 35 мың, оның ішіне жаңағы несімен әзірлететін несімен сол 38 мың, 40 мың ақшаны мешітке апарып тапсырыңыздар, жазылыңыз. Мен осындай күнге 30 адамға ауыз аштырайын деп едім деп. Сосын өзіңіз ағайын тумаларыңызбен, жақын туысыңызбен сол кеште имамға мешітке келсеңіздер, мешітте сіздің атыңыздың атынан сіздің неңізге жетпей ме, 2 кісі бірігіп беруге болады. Например, 2 кісі, 3 кісі бірігіп, біздер мешітте 100-дің үстінде 500-ге адамға дейін ауыз аштырамыз. Соның ішінде сіздердің аттарыңызды аталып, сіздің кеткен ақшаларыңызды айтады. Ешқандай да мешіт ешкімнің ақшасын жемейді. Біреулер бар, бүгін ақшасын беріп алып, артынан есептеп отырады. Садақаның артынан адам іздемейді, ештеңені санамайды. Былай айтып қарап отырғанда, ол сенің өзіңнің жан садақаң, өзіңнің денсаулығың үшін, ораза ұстай алмаған күнәң үшін Аллаға беріп жатқан дүнияң. Былай айтып қарап отырғанда, оны біз садақаны алып жеуге негізі таза мына мұсылман иманды адамдар қорқады, өздері ештеңе сенен алмайды, қорықпаңдар. Мешітке тапсырып, 2-3 әже, например, 70-ге біреуінің семьясы жағдайы көтермейді, біреу үйінде жүретін кісі жоқ болады, ал біреу өзін жаңағыдай ауру болған, педияңды бер. Құдайға шүкір, қазір бәрі-бірден пенсия алып отырсыңдар. Жылына бір пенсияңнан педияны мешітке бергеннен сендер кеміп қалмайсыңдар, наоборот байысыңдар, наоборот денсаулықтарын түзейсіңдер, иманды боласыңдар. Өздерің қараңдар. Айына 40 мың пенсияны педияға берген жақсы ма? Әлде 30 күн ораза ұстап, 30 күн ауыз ашып қонаққа барған жақсы ма? Уағыз айтып, уағыз тыңдап. Өздерің қараңдар, жүректерің қайсысын қалайды, соны істеңдер. Алла үшін ораза тұту бәріңізді шақырамын иншалла. Особенно жастар жағын көбірек шақырамын. Үлкен кісілер енді оның өзінің үлгеті бар, оның несіткенде дей тұрғанмен де мына жастар жағы көбірек ораза ұстаса, Аллаға біздің мына халқымыз иманды болар еді деген мағынадамын. Көп кісілер мына дастарханды айыра алмайды, көп кісілер оразаның несін түсіне алмайды, зекеттің мағынасын білмейді. Зекет деген сөз сен өзіңнің жаңағы байлығыңның, я болмаса малыңның қорғаны. Жылына біраз беріп отырсаң, Алла өзі қарап отырады. Алла бәрін біледі, Алла бәрін көреді. Кейбір кісі осы сөзге біреуі нанады, біреуі нанбайды. Зекет малдың қорғаны, байлықтың қорғаны осы Рамазан айында біраз беретін нәрсе. Оразамен бірде жүреді. Ораза қандай болса, зекетінде сауабы сондай. Ал енді мен сіздермен енді қоштасам, бір ай бойына Рамазан айында болмаймын. Рамазан айы біткеннен кейін бұйыртса шығармыз. Ал осыны риза болыңыздар. Біреулерді передачаға көрсете алмай әжелердің ішінде өкпелемеңіздер, айып етпеңіздер. Бар білгенімді, бар фото барларын шығардым, бар некелепімді. Мен де өздерің сияқты үлкен кісі бірді ұмытып қалам, бірден барымды шығардым, барын айып етпеңіздер, барын сау болыңыздар.